Ассалаумағалейкум достар. Міне 14 адам отыр. Микста 10 адам отыр. Түнгі 3:30. Сіздерге көрсетейін, қалай стук беру керек, қалай бан беру керек, қалай разбан, қалай мут береді менюда. Соны көрсетіп кетейін. Ол үшін серверге кіреміз осылай. Әркім өзінің паролін жазады. Яғни пароль жазған кезде сети инфомен жазасыздар. Меню шығу үшін, яғни бинт деп бастаймыз. Бинт деген бір кнопканы басқан кезде меню шығады. Любой меню. Сол үшін бинт дейміз. Бинт X AMX мод меню. Сол кезде меню ашылады. X басқан кезде. Қазір серверге кірсін. В общем, давай его. X басым шықты меню. Кик, мут, разгон. Удалить там. Команда игрока сменить карту голосования. Кик деген, яғни ол кик береді любой адамға. X басамыз, 2-ні басамыз. Яғни 7-ні басқан кезде мына жері мут қой. 10 минут. 20 минут, 30 минут көрдіңіз бе? 8-мен таңдаймыз. 8 ABS деген ол. Яғни чатқада сөйлемейді, чатқа жазылмайды. Сосын любой адам таңдаймыз. Сосын соған мут кетеді. Яғни разбан деген 3-ші менде. Сіздерден 3-ші тұрған білмеймін. Мысалы менде нейрон бар міне. Нейронға барамда. Умбан десем, бірді бассам разбан кетеді. 2-ні бассам тұра береді разбанда. Менде бүткіл разбан шығады, сіздерде өздерінің разбандарын шығады. Өздерін бан берген. 4-ті бассақ, яғни адамды өтіп тастаймыз сразу ходтан 100%. Ол үшін 8 басамыз. 8 бассақ міне бүткіл карта бойы өлтіреміз. Убить сүй карта деп көрсіз 8-де. Ол деген барлық карта да өлтіріп шығады вообще. Болмайды ол деген. Тағы 8 бассақ, стук деген шықты көрдіңіз бе? 0 хп. Яғни стук бергенде хп кетпейді. Например, кімге береміз қазір? ТТР-ға берейік. Көрдіңіз, стук беріп атым. Стук беріп атым. Тағы 8 бассақ 5 хп кетеді стук бергенде. Тағы 8 бассам 100 хп кетеді. Голосование жеріміз 7-ні басып. Айымдегі, яғни 2 карта максимум, минимум. Басамыз, любой картаны таңдап 8 басып қаламыз, голосование кетеді. Забанить етеміз 8 басып, любой игрокқа. Былай мысалы, 1 сағат, чуть-чуть, 3 сағат, 12 сағат, навсегда болмайды. Мысалы, 12 сағат дейміз, таңдаймыз меске. Айым спидхак, реклама, в общем, мат оскорбление, любой таңдаймыз, бан береміз да деп. Все, осы жарайды, қалған сосын түсіндірем ол.